Мен үлкен шаған балабақша бөбекжай кешенінің 3 А сынып оқушысы Жүсіп Думан. Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректей тіліммен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші Отан деген, Құдай деген кім десе, Отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ кел тағы отал менен. Түтін түтет, өс, өрбі, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұраса менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға. Ой, молодец, күшті айттың.